Президент Касым Жомарт Тоқаевтың Өзбекстанға екі күндік мемлекеттік сапары аяқталды. Бұл екі ел арасындағы ынтымақтастықты одан әрі бекемдеуге тың серпін берген сапар болды. Жалпы 17 құжатқа қол қойылды. Мемлекет басшысы осы сапар аясында Ташкентте өтіп жатқан Абай бауырлас халықтар мұрасатты көрмеге барды. Бұл шара ұлы ақынның өмірі мен шығармашылығына арналған ерекше көрме, қос ел арасындағы достық пен бауырластық байланыстарды одан әрі нығайтуға бағытталған маңызды қадам болғаны анық.